Assalamu alaikum, kadirmendi körermen. Sizben bizde joktan bar etip, akıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maqtaular men şükürçülükter bolsun. Mine araga apta salıp, özleriñizben kayta kavuşup otırmız. Bugünkü taqırıbımız tuustuk karım-katnaş jönünde. Studiyamızdın konağı İslam tanuşu Temirbek Bekmagambet mırza. Arnamızga hoş geldiniz. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ardaqtı paygambarımız Allah'ın oğan iyiligimen selimi bolsun. Kimde kim ömir jasının uzak bolğanın kalasa tuustuk karım-katnasta nağaytsın deydi. Degen endi. Jalpı osı şariğatımızda tuustuk katnasta üzbeuge basa nazar audarılıwının sebebi ne deyimiz? Jalpı alhamdulillah biz müslümanbız. Müslüman bolğandıktan Allah Taala'nın emrine, Allah Taala'nın buyruğuna kulaq asuwımız kerek. Anında da Allah Subhanahu wa Taala Kur'an-ı Kerim'de de Peygamber Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem hadis-i şeriflerinde de bu tuusu karım-katnasın nığaytu jayında, küçeytu jayında, üzbeu jayında köptögön nasihattarın, vaazdarın, hadislerin aytılıp ötülgende. Allah Subhanahu wa Taala Kur'an-ı Kerim'de ayatında aytadı: "Auzu billahi minash-şeytanir-racim. Ve'budullaha ve la tusyriku bihi şey'en ve bil-valideyni ihsanen ve bi-zil-qurba" deb al-qara jalgastırıp kete beretti. Bu ayatında Allah Subhanahu wa Taala adam balasına öte mağız narsalarды aytadı. Эң биринчи бир Аллаһ Тааалаға ғана ғибадат қосуға жасаңдар дейді. Арғанда да біз жаратқан, біздерге ризық беруші, біз жарылқаушы, бізді жәннатқа кіргізетін, бізді тозаққа апаратын Аллаһ Субханаһу ва Тааланы ғана тануымыз керек. Бір Аллаһ Тааалаға ғана ғибадат қосуға жасауымыз керек. Екінші маңызды нәрсе қозғалады: Аллаһ Таала ширк қоспаңдар дейді. Ширк қосу деген сөз жаратылған нәрсені Аллаһ Тааланың деңгейімен бірдей қою да. Бұл дінімізде де өте маңызды нәрсе. Allah Subhanahu wa Taala başka bir ayetlerinde aytadı: "Men dedi şirk qosqandı keşpeyim" dedi. "Başqa günə jasağan quldarımda qalğan quldarımın günəsini keçirəm" dedi. Mən aytqanda bu Allah Taala şirk qosu öte mağızı nərsələrin biri. Odan keyingi tağda bir mağız nərsələrdə qozğab otğan Allah Subhanahu wa Taala'nın bu ayetində qozğab otğan nərsəsi əkeşşəngə yaxşılıq yasa dedi. Bu da dinimizdə də salt dəsturumuzdə də öte mağız nərsə. Odan keyingi orınğa qoyub turğan nərsə tuustuq qarım-qatnası küçəytü. Dostu karmanası üzbü, keşinçe sonra nığaytı küşeyi bu esepteletti. Anında da bu dinimizde öte mağızda oran alattı. Gönü, dostu karmanası küşeyetin bosa, jaksaratın bosa, sol arkalı biz inşallah Allah Taala'nın rızalanıp cennetka giremiz. Dostu karmanası, özünüz aytıp ötken Peygamber Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem hadisinde aytıladı: "Umurunuz uzak bolğanı karaytın bosanız" deydi. "Rızığınızın köp bolğanı karaytın bosanız, dostu karmanası küşeyt" deydi. Yani aytqanda bärimizin armanımız bu dünyada jaqsı ömür sürü. Jaqsı ömür sürgenden keyin, äjeptör bir dengeyge jetkenden keyin ömürimiz uzaq bolğanı qaraymız, densaulığımız jaqsı bolğanı qaraymız. Osı densaulıq menen ülken bir berekeli baylıqqa keñelgende qalaytın bolsaq, tuus qarım-qatnasını küçeytuwimiz kerek. Yani aytqanda tuus qarım-qatnasını küçeytuw arqalı osınday jaqsılıqtarğa, igiliklerge qol jetken quldarından bolamız. Енді осы жерде бір нақтылай кететін бір сауал болып тұр. Жаңағы неге денсаулықтың жақсы болуын, адамның өмір жасының ұзақ болуын осы туыстық қарым-қатынасты нығайтумен байланыстырады шариғатымызда? Өйткені былай қарайтын болсақ, адам баласын бір нәрсемен қызықтырмаса, адам баласы ол нәрсеге ұмтылмайды. Анында да бұл хадисмен Алла субханаһу ва тааала пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллам арқылы біздерді қызықтырып отырды. Арғында да әрбіріміз бай болғанды қалаймыз. Және де ғұмырымыз ұзақ болғанда дейміз. Сол нәрсені қалайтын болсақ, онда жаңағындай туысы қарым-қатынасты күшейтуіміз керек. Яғни туыстардың ішінде анау керек, мынау керек емес деген нәрседен бәрін сырып тастап, ол туыс, өйткені кейбір нәрселері бар, біз таңдамайтын нәрселеріміз бар да. Мысалы, сол таңдамайтын нәрселердің ішінде әке-шеше кіреді, солай секілді туыстар да кіреді. Біз ол туыстарды таңдап ала алмаймыз. Но мен мынау кісіні жақсы көремін, менің туысым болсын. Мынау кісін жеп көрем, бұл менің туысым, туысы қарым-қатынасынан шығып кетсін деп туысы қарым-қатынасы таңдалмайды да. Алла Тағала пешенемізге ол адамды жазды ма, Алла Тағала иман келтіргеннен кейін, Алла Тағаланы танығаннан кейін сол туысы қарым-қатынасты, сол адаммен туысы қарым-қатынасты жасауымыз керек та. Енді өмір сынақ. Алла Тағала біреуді байлықпен сынайды, біреуді кедейлікпен, жоқшылықпен сынайды. Енді бірін Алла ағайынымен, туысымен сынайды мысалы. Енді қазақта да сөз бар, жаңағы ағайын бар болсаң көре алмайды, жоқ болсаң бере алмайды дейді. Енді осы туыстық қатынасты нығайтудың қағидалары қандай болу керек?
Туусу карым-катнасы нагайтатын кагыйдалар биринчи биз Алла атлы иман келтиргенден кийин бунун артында үлкөн сабап, үлкөн жакшылык, үлкөн ийгилик турганын эсимизден чыгармабыз керек. Анганда да туусу карым-катнасты жалпы Алла Тааланын айткан аяттары менен Пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламдын айтылган хадис шарифтерин салалайтын болсок, биз жаннатка баратын жолдун бирөөсү осу туусу карым-катнасты нагайтуу да. Одан кейін Аллах Тааланың ризалығына апаратын жолда осы туысы қарым-қатынасты нығайту да. Сол үшін былай айтқанда бұл туысы қарым-қатынасты күшейту үшін біз өзіміз сол нәрсеге мұқтаж болып тұрмыз да. Одан кейін жаңа ғұмырымыз ұзақ болу үшін, ғұмырымыз берекелі болу үшін, үлкен бір байлыққа, жақсылыққа, берекеге кенелу үшін осы туысы қарым-қатынасты нығайтуымыз керек та. Былай айтқанда бұл нәрсеге біз өзіміз мұқтаж екендігін түсінуіміз керек. Екіншіден Аллах субхана ва тааля бұл нәрсені Құранда айтылып отырғаннан кейін бұл жалпы өзі дінімізде үлкен күнә деген болады да. Сол үлкен күнәлердің ішіне бұл туысын қарым-қатынасты үзу сол үлкен күнәлердің шеңберіне кіреді да. Сол үшін бұл күнәға батқанды қаламасақ туысы қарым-қатынасты күшейтуіміз керек. Жаңағындай мынау туыс маған керек, бұл туыс маған көмектесе алады, не болмаса мынау туыс жағдайы нашар, бұлар уақытта менен көмек сұрайды деп оны бір сырып тастап жаңағындай мынау керек деп оны жақын тартуға бұнда шариғатымыз құптамайтын нәрсе да. Яғни бүкіл туыстарымызды шамамыз келгенше мүмкіншілігіміз келгенше нығайтуымыз керек, күшейтуіміз керек, туыс қарым-қатынасты нығайтуымыз керек та. Енді шариғатымызда бір бар ғой, ардақты пайғамбарымызға салауат салам, мысалы бір адам келіп мен туысқаныма бір арада бір сондай бір нелер түсініспеушілік болып қалды. Мен енді барып сол барсам да ол кісі менің сөзімді қабылдамайды. Мен қанша жаңағы жақсы мәміле жасағым келсе де, ол жақтан бір ешқандай бір қарымта жауап жоқ деген сияқты бір әңгіме айтылады. Сол кезде пайғамбарымыздың бір айтқан кеңесі бар ғой. Иә, бұл жайында пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салламға бір сахаба келіп сұрайды. Я Расулулла дейді, мен туысы қарым-қатынасты жалғастырам дейді. Бірақ олар мені менсінбейді дейді. Мен жаңағындай қолымнан келген жақсылығымды жасаймын, бірақ олар маған зұлымдық жасайды дейді да. Мен оларға жақсы қарым-қатынас жасағым келеді, бірақ олар менің қарым-қатынасымды үзеді дейді да. Сонда пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям ол кісіге айтады, анығында да сен айтып отқандай жағдай болатын болса дейді, Алла субханаху ва тааля олардың аузына жанып тұрған күлді аузына құяды дейді да. Яғни айтқанда біз қолымыздан келген әрекетті аян болуымыз керек. Жалғастыра беруіміз керек. Өйткені соның алдында Алла тағаланың ризалығы, Алла тағаланың жақсылығы тұр, жәннат тұр да. Ал егер оны бізді менсінбейтін болса, оны жаңағындай бізді бір сырып тастай беретін болса, ол үшін өз жауап береді да. Яғни айтқанда біз қолымыздан келген игілікті, жақсылықты аян болуымыз керек да. Кеудемізден жанымыз шыққанға дейін осы қарым-қатынасты үзбеуге тырысуымыз керек та. Енді бір ананы тел еміп өскен кәдімгі ағайындылар, құлынтайдай тебісіп өскен дейміз ағайындылар енді өмірдің үлкен кәдімгі сүрлеуіне түскеннен кейін әрқайсысы бір әртүрлі әлеуметтік топтың өкілі болып жатады. Біреулерінің жағдайы болады, ауқатты болады, дәулетті болады деген. Екінші біреулерінде жағдайлары кішкене төмен болуы мүмкін. Осы жағдайда жаңағыдай енді араларына бар салқындық түсуіне не себеп болуы мүмкін? Бұл жерде жаңа айтып жатырмыз ғой, ағайын тату болса ат көп дейміз, абысын тату болса аз көп деп жатыр. Осы жердегі жаңағы бәлкім қазіргі жағдайда көп себептердің бір осы абысындар бір себепші болып жатқан шығар, мүмкін басқа да себептері бар шығар. Осы қарым қатынастың салқындауына жалпы не себеп болады? Меніңше ең бірінші себеп болатын нәрселердің бірі ол тәрбие. Әне біз балаларымызды кішкентай кезінен бастап тәрбиелеуіміз керек. Мынау аталарымыздың бір сөзі бар, әке шешені дейді, ең бірінші баласына беретін тәрбие дейді. Ол туысы қарым-қатынасты нығайту дейді, жора жолдастарымен қолынан келген жақсылығын жасау дейді. Арғанда да біз балаларымызға кішкентай кезінен бастап бұл сенің туысың, бұл сенің жақының, бұған қарайласып жүр, ақылдасып жүр, әр уақытта жағдайың келетін болса қол ұшын беріп жүр деп кішкентай кезінен бастап осы нәрсені айтып түсіндіріп жеткізетін болсақ нұрдың үстіне нұр болады. Одан кейін жаңа өзіңіз айтқандай абысын тату болса ас көп болады, ер жігіт тату болса ат көп болады деген бұл бір атамыздан қалған сөз. Анығында да бұл сондай нәрсе да. Анығында да бұл әйелдердің арасында да әйелдердің қолында да қазіргі уақытта әсіресе қазіргі біздің заманымызда өте көптеген нәрселер сол әйелдеріміздің қолымызда тұр да. Анығында да әйеліміз келген қонақты дұрыс қарсы алатын болса ол үйге қонақ кеп көп келеді.
Бирок жаңандай дастархан ас мәзір қандай бір мықты ас мәзір болып тұр, бірақ әйелінің қабағын бермесе, ол келген адам да ертең келмейді. Арғанда да бұл әйелдерімізді, яғни айтқанда әйелдерімізді жақсылыққа, игілікке дұрыс шақала білуіміз керек. Бұл жерде тағы да бір мен бір айтайын деп отқан бір мәселе бар да. Бұл абысынды кім деп қарайтын болсақ, біріншіден бұл біздің қызымыз. Ертең ол да біреудің келіні болады, біреудің абысыны болады. Екіншіден соны қарсы алған ине болам, жаңа әжесі болады. Оларда келген келінге дұрыс тәрбие бере білу керек та. Өкінішті өткенде бір асты отырсақ, жаңандай үлкен әжелер келіндерін осылай болды, жаңы болды деп жаңандай енді дұрыс емес жағынан айтып отырды. Бірақ сол әжелердің бейтіп түрлеріне қарасаң, шаштары қысқа, қып-қызылғы боянға мысалы. Былай айтқанда сол әжелердің өзі сол келіндеріне дұрыс өнеге, дұрыс мысал, дұрыс нәрсені айтып түсіндіріп жеткізе алмай отырды. Енді ол әже болғаннан кейін ол әжеге сай киінуі керек та. Әжеге сай сөз шығу керек, әжеге сай отырсын отыру керек та. Бірақ өкінішті орай қазір біздің ағаларымызда да, жаңағындай апаларымызда да сол жас деңгейіне сәйкес келмей атқан жағдайларымыз өте көп та, мысалы. Одан кейін жаңағындай келін сұрып атқан кезде бір меніңше бір өте бір қате айтылатын нәрсе, мен сені келімдей көрмеймін, мен сені қызымдай көремін дейді. Бұл да бір үлкен бір қателік. Ол келін келін екендігін ұмытпау керек. Ол жолы ғой енді өзіміздің жаңағы, иә, салтымыз. Ол келін еш уақытта қыз болмайды. Болмайды. Оны дұрыс айтып түсіндіріп жеткізе білеміз. Одан кейін еліміздің кейбір жерде бір мақты салт бар. Әйел адам келін сәлем салып атады да. Бұл да бір өте бір керемет салт. Өйткені әйел келін жаңағындай сәлем салу арқылы ол орнын біледі да. Әне ол келін екендігін біледі. Қыздан айырмашылығы көрініп тұрады дейсіз ғой. Иә, қыздан айырмашылығы көрінеді. Одан кейін әсіресе мына ер адамдар үйленгеннен кейін әйелінен талап етуі керек та. Сен, яғни мен әкемнің көзінше, сен қайнатаның көзінше, мен шешемнің көзінше, сен ененің көзінше міндетті орамалмен жүр деп. Жаңағындай ұзын киініп жүр деп, бұл да жаңағындай келінді бір қалыпқа салып отырады та. Яғни бұл да бір келінге бір әдептілік береді. Яғни айтқанда сондай киініп, сондай қалыпта жүрген келін ертең аузынан дұрыс сөз шығады. Мысалы, небір жаман сөздер шықпайды. Немесе бұл атам заманнан мен келе жатқан салт дәстүрімізді әмен қарайда жалғастыруымыз керек. Бұл да бір адам жаңағындай келінімізге, біздің әйелдерімізге дұрыс жүруіне, дұрыс сөйлеуіне, жаңағындай ынтымақ бірлікте болуына, жаңағындай үлкендерде үлкен бір әсерлері бар. Яғни айтқанда соған үлкендер сай бола білу керек. Әжесің бе, әжеге сай бола білуің керексің. Атасың ба, атаға сай бола білуің керексің. Яғни айтқанда әрбір нәрсе, әрбір адам жасына сай киініп, жасына сай сөз сөйлеп, жасына сай жүріс жасау керек. Мен айтқанда ол өзін жас есептегенімен енді ол 60-70-те отыр, ол 60-70-теге сал, жаңағындай 40-50, 40-тағы, 30-тағы жас жігіт секілді сөйлегісі келеді, шылым тартқысы келеді, жаңағындай бұзақылық жасағысы келеді. Олардың бәрі жаңағындай немерелеріне де, келініне де, олардың бәрі теріс әсер етеді. Ертең содан кейін жаңағындай келін сыйламай жатса, немерелер құрметтемей жатса, жаңа жақсылығын жасамай жатса, сосын оны кімнен көреді мен айтқанда? Сосын енді Алла бір ризық несібемізді арттырып, бір жағдайымыз жақсарып қалып жатса, біз соған бір өз қолымызбен, қолымыз жеткендей, өз күшімізбен, өз еңбегімізбен жеткендей болып, бір кеудеде бір не болады, бір менмендік пайда болуы мүмкін, иә? Жаңағыдай бір туыстық қарма, сосын екінші бір жағдайы төмендеу туысына бір менсініңкіремей қарайтын жағдайларда кездесіп жатады өмірде енді. Сөйтіп аралары алшақтай береді, алшақтай жаңа тең-теңімен, тезек қабымен демекші, бұл енді ағайынға қатысты жүрмейтін сөз ғой бұл енді. Басқа-басқа. Бұл ағайындардың арасында бұл сөз жүрмеу керек мысалы. Дегенмен ана өзінің ортасымен араласып жатады, мынау өзінің ортасымен араласып жатады. Сөйтіп аралары алыстай береді, алыстай береді, салқындай береді енді. Осы мәселені жаңағы қонақжайлылықтың мысалы, осы мәселені түзеудегі орны қандай қонақжайлылықтың, жалпы ағайынды бір арасын жақындатудың, жібітудің бір қарым қатынастарды? Негізінен біріншіден бір нәрсені түсінуіміз керек. Бұл өмірге адам баласы тек қана сынақ үшін ғана келеді. Алла субханалла тағала біреуге байлық беріп сынайды, біреуге денсаулық беріп сынайды, біреуге денсаулығын алып сынайды. Біреуге байлық беретін болса, біреуге керісінше жағдайы нашар қылып, жағдайын төмендеу қылып сынайды.
жаңдай биз кичкене байып кеткен кезде жагдайы нашар жакынымызды жаңдай шектететин болсак, оган көңүл бөлмөйтин болсак, бул үлкөн бир жакшылыкка келмейтин нерселер. Бул керисинче Аллах Тааланын ашуун, Аллах Тааланын заасын туудуратын, төсөккө апаратын амал аракет болуп эсептелет. Бул такапарлык. Пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям хадис шерифинде айтады: "Кимде кимнин жүрөгүндө мискал дейт, шаным тозанымдай бир такапарлык болатын болса дейт, ал адам төсөккө кирет" дейт. Яны айтканда ал сенин жакынын, туусун, баурун, ал сен оган көмөктөшүү сенин миндетин. Аллах субханаху ва таала Куран-ы Керимде жаңа алдымызда айткан аятта да миндеттеп отур да. Сен миндетсиң оган көмөктөшүү. Бир нерсени дурус түшүнө билүүбүз керек, ал риздыктандыруучу Алла Таала. Бирок сонун жаңандай жакынымыздан жаксы болуп кетүүнө, үйлүү болууна, машинелүү болууна, үлкөн бир жумушту баштап кетүүнө биздин бир себепкерибиз болотун болсок, биздин бир аз да болсун үлөшүбүз болотун болсок, сонда биз үлкөн савабыбыз болот да биз бизге. А бирок риздыктандыруучу Алла Таала, биз оган карамаганыбыз менен, аны такапарлар, аны менсинбегенибиз менен Алла Таала аны риздыгын жеткизип коёт. Бирок сол нерседе биздин үлөшүбүз болотун болсо, нурун үстүнө нур болот. Яны айтканда ал жакынымызга көмөктөшү, кол ушун берүү биздин миндетибиз. Анда да ал жакынымызга биз көмөктөшпөсөк, биз кол ушун бермесек, ал биздин жакынымызга кимге керек мы айтканда? Сол ушунда Пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям хадис шерифинде айтады: "Жакынга жасаган кайрымдылыктын эки эсе савап" дейт. Биринчи туусу карым катнас, экинчи садака ретинде, кайрымдылык ретинде савап болот. Сол ушун жакынымызга биз карайласуубуз керек, жакынымыздын жагдайын ойлообуз керек. Өкүнүчтүү көрөй, жаңада бир жаназадан келдик. Жаназада жаңадай жаш жигит кайтып атырды. Канчама адамдар келди, канчама адамдар сөз айтып атыр, кандай жакшы адам болду. Бирок өкүнүчтүү көрөй, сол адамдар эртен жок болуп кетет да. Келсе жылына келет бит сонун. А бирок ал жакындардын, туусукандардын мындай дүрс туусу карым катнас ал ону менен гана бүтүп калмайт. Эртеңки күндөрдө бар да. Эртең айелы жесир калды, бала чагасы калды. Колдон келип атса жардамдеши, көмөктөшү керек. Олар балдар эртең өсөт, өнөт, окуйду. Соларга жардамдеши керек. Эртең бир жумуш дейтин болсо, оган кол ушун берүүбүз керек. Жаңандай жесир айел эртең жылап калмау керек да. Мен айтканда, сонун сөз жерден гана туусу карым катнас бүтүп калмайт. Одан кийин да ал туусу карым катнас жаса жалгастырууумуз керек. Казак айтат, жакшылыкты, кубанычты бөлүшсөң көбөйөт дейт. Кайгыны бөлүшсөң азаят дейт. Арганда да соган барып кал жагдайын сурап турсак, колумуздан келген кол ушун берип турсак, нурун үстүнө нур болот. Мен айтканда сонун менен гана шектеп калмообуз керек. Ал туусумузга көмөктөшүү биздин миндетибиз. Ал атам замандан бери келаткан биздин салт дастурубуздагы нерсе да. Мисалы энди биз адетте энди агайымдар өзүбүз бир әр түрлі жағдайларға байланысты себептермен бір жиылып жатамыз. Бір шаңырақтың астына бас қосып жатамыз. Осындай кезде бір арадағы әңгімелер үлкен бір маңызы бар сияқты. Біз тілімізден сүрініп жатамыз әдетте. Жаңағы бір әңгіме болғаннан кейін арада әсіресе осындай бір біреулерді бір жаңағы тақырыпқа әңгімемізге өзек етіп бір ғайбат айтып қойып жатамыз, өсек айтып қойып жатамыз. Бір өзімізде оны байқамаймыз мысалы. Оны тыңдап отқан бала бар, жастар бар деген сияқты. Осы жиында негізінен мысалы салихалы әңгіме айту мәселесі қазір бір істеп тұрған сияқты, бір кенжелеп тұрған сияқты да. Жиындарда көбінесе сол дүниелік мәселелер айтамыз. Одан өтсе тіпті жаңа ең қиыны сол ғайбат айтып бір күнәға ұрынып қалып жатамыз. Оны бірақ ең бастысы, ең қиыны өзіміз байқамай да қалып жатамыз. Осы жиында да мысалы не айтылу керек, қалай жалпы жиындар қалай өту керек, оның форматы қандай болу керек, неден сақ болуымыз керек. Енді осылардан сақ болуымыз керек қой, бірақ енді бұл неге байланысты? Ол үлкендердің, жаңағы сол жердегі үлкендердің өнегесі дейміз ба, солар айтып отыру керек, ескертіп отыру керек па? Өйткені енді жастардың насихаты көбінесе үлкен ағайындар әсіресе істей бермейді ғой, өзі өтпейді ғой мысалы. Ауылдағының ауыз сасық деген де әңгіме бар ғой. Я, әрине, бұл біз жерделді, яғни жин жинап атқаннан кейін ол жерде бір пайдалы нәрсе айтылу керек ті. Мынау Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям хадис шерифінде келтіретті. Менің құлдарым бір жерге жиналып дейді. Мен еске алатын болса дейді, ол жерге менің берекетім, жақсылығым, игілігім толады дейді. Сол жерге мен арнайы періштелерім түсет дейді. Сол айтылып атқан жақсылықтардың бәрін маған жеткізіп отырады дейді.
Eğer de menin kuldarım bir jege jinalıp, men esk almaytın bolsa, o jerde eşkanday jaqsılık bolmaydı deydi. Arğında da bol tosu qarmatnası küşeytü, qonaqqa şaqır, öte bir keremet nerse. Bıraq jaqa özüñiz aytqanda, ekinşi qırında qarawımız kerek ta. Yani aytqanda ol tek gene bir qonaqqa şaqır oymas, o jerde bir tälim, tärbiye alatın, bir närseler aytılatın bolsa, meseleler qozğalatın bolsa, nurun üstüne nur bolatdı. Мысалы біздің атам заманнан бері келе жатқан мындай бір дәстүр бар. Мысалы өзіміз де сол кішкентай кезімізде жаңа келген қонаққа қолына су құюшы едік те. Бұл керемет дәстүр де. Ол келген адам жаңағындай батасын беріп атады. Құйып тұрған адам балада бір риза болып қалады да, бір пайда, менде бір пайдам бар екен ғой. Менде жаңағындай істеген жақсылығым бар, риза болып атыр деген секілді. Бұндай нәрселерді ұмытпауымыз керек те. Жаңа міндетті түрде жаңағындай жиналған жерде бір пайда келетін нәрселер айтылуымыз керек. Өнеге алатын нәрселерді қозғалу керек те. Одан кейін шамамыз келгенше сондай жиындарды көбірек өткізіп отырсауымыз керек. Мысалы жұма күндері бар, адамды айт күндері бар. Сол айттарда сылтауратып, қандай бір кішкене келсәлме жүрген жақындарымыз болады, туысқандарымыз жүрген болады, соларды шақырып, мысалы ынтымақ бірлік жайында айтылатын болса, бірлесу жайында айтылатын болса, мысалы соның Алла Тағаланың алдында қандай үлкен зор сауап екендігін, Алла Тағаланың сол нәрсе керісінше бұзған жағдайда, үзген жағдайда қаншалықты Алла Тағаланың ашуын тудыратын, қаншалықты ол адам азапталатын айтылатын болса, өте керемет болады. Ағайындардың арасы бір суып кеткеннен кейін бір-бірінен кешірім сұрауға, кешірім сұрай алмай жүреді. Іштей бір намыстана ма екен, әлде бір қайтадан бір сөз өсіп қалам деп бір өзінің бір қауіптене ме екен, әйтеуір бір ортаға бір сол кезге бір себепші болып осындай жиындарда мысалы бір насихат айтатын өзі араларында болмаса сырттан біреуді шақыру керек шығар. Жаңағы уағыз насихат айтатын осындай бір форматтар керек шығар енді. Тіпті ішінен бір-бірін қалап тұрса да бір-біріне жақындай алмай жүретін ағайындар бар. Сол кешегі неден араларында бір не қалыптасып, бір ортада бір қамал тұрғандай кәдімгі. Осының бір жібітетін кәдімгі, ортадағы салқындықты жібітетін, тоң жаңағы қатқан тоңды жібітетін дейміз ғой енді. Сол жүректегі бір кәдімгі, жүректі кәдімгі не істейтін, жылтатын дүниелер. Осы отырыстар да міндетті түрде керек сияқты да, арадан жылы дұрыс әңгіме айтып, салихалы әңгіме айтатын адамдарды шақыру керек сияқты. Иә, бұл да бір керемет нәрсе. Яғни айтқанда өзін айта алмасаң, өзі шақырып айтқанда дұрыс та. Абу Хурайрадан жеткен мындай бір хадис бар. Бірде Абу Хурайра жаңағындай жамағатымен жиналып отырады, бәрі бір Алла Тағаланың бір жақсылық, игілік тілейін деп отырады да. Сонда Абу Хурайра тұрып айтады, туысы қарқ батынасы үзген адам жиналыстан шығып кетсін дейді да. Бір рет айтады, екі рет айтады, сосын бұрышта отырған бір жас жігіт шығып кетеді. Шығып кетеді да, жаңағы екі жыл бойы араласпай жүрген бір апасы бар екен. Сол апасынан барып кешірім сұрап, қайталан татуласып, қайтып келіп қайттан отырады да. Сонда татуласып айтқан кезде жаңа апайы сұрайды, сені кім жіберді дейді да. Осындай бір жиында бір Алла Тағаланың бір берекетін сұрайын деп отыр едік. Сонда Абу Хурайра қайта-қайта айтты, туысы қарқ матты үзген адам шығып кетсін деп айтты дейді де. Бірнеше рет айтты, содан шыдай алмай, мен сізбен осындай екі жылдан бері қарқ қатынасымыз үзіп жүргенімді білемін, сол сізбен татуласайын деп келдім дейді де. Апасы айтады, барып сұрап келші, ол неге оны айтты дейді де. Сонда жаңа Абу Хурайрадан келіп, қайттан келіп сұраған кезде, мен апаммен жаңа екі жыл болды, қарқ қатынасымыз үзіліп кетіп еді, соның барып жаңағындай қосайын деп барып едім. Апам сұрап жатыр, сіз неге үйттіңіз дейді. Сонда Абу Хурайра айтады, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның айтқан хадисін естіп едім дейді. Бұндай жерлерде туысы қарқ қатынастарын үзген адамдар тұратын болса, ол жерде Алла Тағаланың рахымы жаумайды деп еді дейді. Яғни айтқанда бұл туысы қарқ қатынасты үзу арқылы ол бірдей бір әулеттің берекетін қашырады. Бірдей бір әулеттің жамандыққа апаратын үлкен бір күнә болып есептеледі да. Осы нәрсені дұрыс түсіне білуіміз керек. Осыны түсінгеннен кейін меніңше ол бәріміз жақсылықты қалаймыз ғой. Былай айтқанда балаларымыз өсіп өніп жақсылықта, байлықта, берекеде өмір сүргенін қалаймыз. Осы нәрсені айтып түсіндіретін болса, жеткізетін болсақ, меніңше оларға жаңағындай қосылуына, татуласуына үлкен бір септік болады да. Енді жақсылыққа шақыру, жамандықтан тыю мұсылманға міндет қой енді. Бірақ енді осы жағдай бір ағайындардың арасында кейде жүре бермейді. Сөзің өту үшін, ағайынға сөзің өту үшін не істеуіміз керек? Қандай амалдар жасау керек? Мысалы, енді жақсылыққа шақыру үшін, бір насихат айту үшін көркем, уағыз насихат дейміз ғой енді. Сол мынау Алланың тура жолына шақыру үшін
ағайындарымызды ең алдымен қандай амалдар жасалу керек? Ең бірінші, менімше Алла Тағаланы дұрыс тани білу керек. Алла Тағалаға дұрыс ғибадат құлшылық жасай білу керек. Екіншіден, дұрыс өнігі болу білу керек. Сен өзің бір жамандықты жасап отыр, оны жасама деп айта алмаймыз. Шылым тартып алып, ей балам, шылым тартып бұл денсаулыққа зиян деп айта алмаймыз. Арақты ішіп отырып, балам арақ ішпе, ертең жамандық жолға түсесің деп айта алмаймыз. Ал соны істемесек, шылым тартпасақ, баламызға айта аламыз. Арақ ішпесек, балам арақ ішпе деп айта аламыз. Яғни айтқанда сол бір сөзімізді өте алатындай деңгейге жету үшін өзіміз дұрыс бола білуіміз керек. Алдымен өзімізді өзіміз тәрбиелеуіміз керек. Әуелі алдымен өзімізді өзіміз тәрбиелеуіміз керек. Өзіміз дұрыс бола білуіміз керек. Айтқанда сол айтқан сөзге өзіміз жауап бере алатындай болуымыз керек. Және тағы бір жолы енді сол ағайынымызға бір жақсылығымызды өткізуіміз керек қой. Жақсылық жасаған болуымыз керек та. Иә, ол да бір сөзді өткізу үшін жасаған. Сыйлық беріп, немесе бір мұқтаждығын орындап деген секілді. Сондай көмектесіп жүрген кезде ғана ол сөзді өтімді болады ғой мысалы. Ол да бір қырлардың бірі. Мүлдем қатыспай жүріп, жаңағыдай насихат айтсаң, бірдеңеңді өткізіп қойып кетін дегенде қазақтарда сөз неше түрлі сөз қалмаған ғой, енді қазақтан сөз қалмаған. Маған бірдеңеңді өткізіп қойып кетін, неге айтып отырсың оны деген дейді бір қатты сөздер айтылып қалуы мүмкін. Сондықтан енді осының алдын алу үшін әбден елеп екшеп, алдартын бар таразылып барып айтылған дұрыс деп ойлаймын енді. Туыстық қарым қатынаста мысалы ұстап тұратын осы шаңырақтың ұйытқысы болатын мысалы. Кімдер негізі? Негізі жаңа кешегі жаңағы қазына кеуде қариялар деп жатырмыз. Өкінішке орай екенде қарияларымыз кешегі кеңес үкіметінің қызыл жүйенің тәрбиесін көріп қалды. Ол әлі де енді сол тәрбиенің салқындығы әлі сезіліп жатыр ғой, соның залалын көріп жатырмыз әлі. Енді қазір енді жастар шығып жатыр Аллаға шүкір. Осы жастардың үлкендерге айтар насихаты, соның әдептері қандай болу керек? Әке шешесіне, ағайынына мысалы. Жаңағының бір жалғасы сияқты ғой енді жаңа. Өте дұрыс айтасыз, өкінішті орай кейбір аталарымыз, кейбір ағаларымыз жаңағындай өзі қылқына байланысты, іс-әрекетіне байланысты олардың сөздері өтпейді. Ал енді жастарымыз бар, кейбір жастарымыз жаңағындай қатты кетіп жататын жастарымыз да бар. Негізінен шариғат әдептілігі бойынша адам баласы біріншіден біреуге бір нәрсе айту үшін өз сол нәрсені жасау керек. Одан кейін бірден айтып бір нәрсені қоя салмай, оны жан жақты алып келу керек. Мысалы, шариғатымызда әрине ол намаз оқу құпталатын нәрсе, ол міндет етілген нәрсе. Бірақ өкінішті орай кейбір бауырларымыз сол сен намаз оқымайсың деп туыстық қарым қатынасты үзіп жатқан жағдайлар бар. Бірақ ол намаз оқу оқымау оны Алла Тағаланың қолындағы нәрсе. Ол Алланың алдындағы міндеті. Алла ол құлын кешіре ме, кешірмей ме, оны бір Алла біледі. Ал енді біздің қолымыздан келетін нәрсе оны бірден айтып салмай, өзімізді кейбір жағдайлар болады, біз айтпай-ақ өзіміздің амал әрекетімізбенен біз дұрыс адам екендігімізді көрсете білуіміз керек. Жаңағыдай өзіңіз айтқандай әр уақытта жанашыр болатын болсақ, қолымыздан келген жақсылығын жасап, қал жағдайын біліп отыратын болсақ, көмек керек болған кезде көмектесетін болсақ, жәрдем керек болған жәрдемдесетін болсақ, нұрдың үстіне нұр болады. Бұлар да бір жаңағыдай туыстық қарым қатынаста және сөзін өтуге апаратын бір жолдардың бірі деп есептеймін де бұл нәрсе. Бір имам бауырымыздың бір уағыз еске түсіп отыр. Осы туысқандық қарым қатынасқа байланысты әдетте дейді, біз қонақ шақырамыз дейді. Сырттан қонақ шақырамыз. Сөйтіп сол қонақ шақырған кезде туысқанымыз есімізге түсіп, қосымша туысқанымызды да, інімізді немесе ағамызды шақырамыз дейді. Сөйтіп жаңа шақырған қонағымыз төрде отырады да, жаңа бауырларымыз енді төменгі жақта отырады ғой енді. Неге дейді, біз өзіміздің туысқанымызды дейді, ағамызды немесе інімізді тіпті керек болса әдейілеп жаңағы аттай қалап сол қонақ етіп шақырмасқа дейді. Осы нәрсе біздің есімізден шығып кеткен сияқты, шығып жүрген сияқты дейді да. Неге біз өзіміздің ағайынымызды, туысымызды, жақын туысымызды сол қадірлеп басын, алтын басын кәдімгі қадірлеп тұрып әдейілеп неге шақырмасқа дейді. Өйткені біз көбінесе негізгі қонақ шақырып құдамыз келеді, сол құдамыздың қасын төменгі жақта біздің енді ағайындарымызды шақырамыз ғой енді. Таныстырамыз, естеп өзіміздің жаңағы немізді көрсету үшін жаңағыдай. Бұл да бір өте бір керемет нәрсе.
Осы жерлерге осы бір көпміз мән бере бермейтін дүние ғой енді. Осыған бір қатты баса назар аударған есімде. Бұл да бір ескеретін нәрсе екен, анығында да біз өзіңіз айтқандай жаңа бауырларымыз қызметте жүреді. Қызметте жүреді. Қазан ұшақ жақта жүреді деген. Отырса жаңа шет жағында отырып қалады. Арнай өздерін ғана шақырып, бір төрге отырғызып, бір сен сыйлайшы, құрмет дейші деп, оның да бір ризалығын алуға болады екен. Бұл да бір керемет нәрсе екен. Енді мына қазақта сөз бар ғой, ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің, ағайынның қадірін жалалы болғанда білерсің дейді. Жалпы ағайынмен қарым-қатынасты үзбеудің, оны нығайтудың бір хикметі жатқан сияқты осы жерде. Ол бұл жерде де адам өмір болғасын, адамның басынан неше түрлі жағдай өтеді. Тіпті жаңа айтып отырмын ғой, жалалы болғанда білерсің деп, әр түрлі жағдай кезде бізге ең алдымен қол ұшын беретінде ағайынымыз емес пе мысалы? Өкінішке орай біз жаңағындай туысыз қандар қадірін жаңағындай басымызға бір іс түскен кезде ғана біліп атамыз да. Негізінен бұл шариғатымыздың біздерге міндеттеген, әмір еткен, бұйрық еткен нәрселердің бірі ғой. Мұны еш уақытта шығармауымыз керек, есімізден қолымыздан келген жақсылығын, игілігін аямауымыз керек. Ән айтқанда сол бір қиыншылық түскенде ғана солардың қадір қасиетін білмей, қиыншылық түскен кезде ғана оларға жәрдемдесіп көмектеспей, оған дейін де біз қарым қатынаста болуымыз керек. Оған дейін де оларға қолымыздан келген жақсылықты, игілікті аямауымыз керек. Бұл әрине бұлардың барлығы тәрбиеге байланысты. Тәрбие дұрыс болатын болса, кішкентай кезінен бастап ол нәрсені айтып, түсіндіріп жеткізілген, әке-шешесінен, ата-әжелерінен түсіндіріп жеткізілген нәрсе болатын болса, иншалла ол өте жақсы болады. Тәрбие дегеннен шығады, енді сол енді осы жағдайларды енді біздің енді ұрпағымыздың санасына сіңіру үшін жүрегіндегі әдімгі осы жаңағы мейірімділіктің, бір-біріне деген сүйіспеншіліктің бір дәнін себу үшін біз енді отбасында қандай бір нелер жүргізуіміз керек, жұмыстар жүргізуіміз керек. Жаңағы бар ғой, жеті атасын жаттатамыз, жеті атасын жаттату деген. Сосын үш жұртын, жігіттің жаңағы үш жұрты болады деген нәрсені ақырын-ақырын ол санасына сіңіру беру керек шығар деймін мысалы, бәлкім. Иә, міндетті түрде. Яғни айтқанда оның кішкентай кезінен бастап біріншіден мұсылман екендігін айтып түсіндіріп жеткізе білуіміз керек. Екіншіден қазақ екендігін. Жалпы бүйтіп қарайтын болса, қазақтың өзі көптеген салт дәстүрлері шариғатпен ұштасып атады да. Шариғатпен сол нәрселер құпталып атады да. Сол нәрсені айтып түсіндіре білуіміз керек. Жаңағындай туысы қарым-қатынас бұл негізі шариғатымызда өте қатты айтылған нәрсе де. Және бұл егер де туыс қарым-қатынасты үзу бір үлкен күнәларға жатады да. Үлкен күнәлар деген сөз оның азабы да үлкен деген сөз де. Біз жақсылықты қалайтын болсақ, жәннатқа кіруді қалайтын болсақ, керісінше сол туыс қатынасты, үзіліп тұрған туыс қатынасты күшейтуіміз керек, нығайтуымыз керек. Сол балаларымыз кішкентай кезінен бастап осы нәрсеге тәлім тәрбие бере білуіміз керек те. Иншалла сол уақытта ғана балаларымыз ертең өскеннен кейін үлкенді сыйлайтын болады, құрметтейтін болады. Мынау менің туысым, мынау менің жаға ағайыным, мынау менің жамағайыным деп түсіне болатын болады. Мынау менің нағашы жұртым деп, мынау қайын жұртым, мынау өз жұртым деген секілді соның бәрін ұғынып түсініп, қайынмен қарым қатынас жасап күшейтіп нығайтатын болса, нұрдың үстіне нұр болады. Былай айтқанда сол арқылы біз сол баламызға бақытты қалаймыз да, былай айтқанда. Өйткені ол мысалы біз баламыз үшін қазір уақытта не істеп жатырмыз мысалы? Ақша беріп тұрып бір ағылшын тілін оқытамыз. Өзін жаңағындай сақтап қалсын деп бір секцияларға береміз, оған да ақшаны аямай береміз да. Ал енді дінді үйрететін болсақ, жаңағындай қарым қатынасты күшейтуін, туыс қарым қатынасты үзбеуді үйрететін болсақ, бұл балаға біз екі дүниенің нығметін, екі дүниенің жақсылығын қалағанбыз да. Мына пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам хадис шерифінде айтады. Екі түрлі жағдай дейді Алла тағаланың бұл дүниеде азабын жақындатады дейді, және о дүниеде де отқа түсіреді дейді. Ол бірінші дейді жаңағындай әділетсіздік, екінші туыс қарым қатынасты үзу дейді. Сонда ғалымдар сұрайды, неге әділетсіздік пен туыс қарым қатынасты бірге қойған дейді. Арғанда да туыс қарым қатынасты үзу бір үлкен бір әділетсіздік дейді. Алла тағала ол адам саған туыс қып қойды, жақын қып қойды, ағайының қып қойды, жамағайының қып қойды. Сен онымен жақсы қарым қатынаста ол сенің міндетің. Ал егер де сен оны дұрыс орындамасаң, ол Алла тағаланың әміріне қарсы шығу, ол әділетсіздік болып кетеді. Сосын жаңа ұлымызға, қызымызға жақсылықты, игілікті қалайтын болсақ, сондай ынтымақ бірлікке келетін, ұйымшылдыққа келетін нәрселерді кішкентай кезінен бастап айтып түсініп жеткізе білуіміз керек. Енді қазақта сөз бар ғой, баталы ер арымас, батасыз қол жарымас дейді.
Сол енді жаңа кішкентай кезімізде есімізде қонақ шақырған кезде жаңа бағана қазақта сөз бар ғой, бір қолына су құйға жарамады дегенде бір сөз бар ғой. Сол жаңа қолға су құюдың өзінің бір әдептері болатын. Төрге келген кезде кімнің жаңағы кімнен бастау керек, қалай қарата жүру керек деген кәдімгі иығымызға сүлгімізді іліп, жаңа орамалымызды іліп, соның өзі бір иіліп қызмет етудің бұдан кәдімгі алғашқы әліппесі сияқты болып көрінетін. Сол дүниелер енді қазір енді әсіресе қалада енді ауылдың өзінде мысалы сол көзден қайтып болды. Көп жерде бұл сақталмай жатыр. Осы бір үзіліп қалып жатқан жіп дейміз ғой, тәрбиенің жібі дейміз. Осы бір үзіліп қалып жатқан сияқты да, үзіліп қалған сияқты бұл. Осыны бір қайтадан жалға жіберсе бір нұр үстіне нұр болар еді ғой енді. Қазір мысалы кейбір бауырларымыздың үйіне барасыз қонаққа, баласын көрмейсіз де мысалы. Иә, сол ол үлкен проблема да. Керісінше кезінде біз кішкентай кезімізде жаңағыдай қонақтар отырады, біз түрегеп тұрып қызмет жасап тұратынбыз да мысалы. Жаңағыдай табақты әкеп қоясыз, одан жаңағы майлық сұраса майлық әкелесіз, пышақ сұраса пышақ, табақ сұрайды, бәрін қызмет жасап жүгіріп жүресің. Бұл енді бір жағынан тағылымдық, тәлімдік маңызы бар, екінші жағынан танымдық та маңызы бар ғой. Бұл кәдімгі бір сабақ сияқты ғой енді. Хабарымыздың соңында көрермендерімізге, көпшілік көрермендерге өзіңіздің айтар кеңесіңіз. Жалпы туыстық қарым-қатынасты жақсартудың, нығайтуға қатысты не айтасыз? Құрметті бауырлар, біз Алланың құлымыз. Алланың құлы болғандықтан Алла Тағаланың ризалығын алу үшін амал әрекетте болуымыз керек. Сол Алла Тағаланың ризалығын алатын жолдарының біреуі осы туыстық қарым-қатынасты күшейту. Үзіліп ататын болса соны қосу, әлсіреп ататын болса соны нығайту. Сол арқылы біз үлкен бақытқа, үлкен жақсылыққа, игілікке кенелеміз. Ғалымдарымыз айтады, бұл туыстық қарым-қатынасты нығайтудың адам баласына қандай пайда әкеледі дейді. Ең бірінші пайдалары Алланың ризалығын табады. Екінші пайдасы сол арқылы ол жәннатқа бір жол болады. Үшінші туыстық қарым-қатынасты күшейтіп, яғни айтқанда туыстардың ішінде солардың жақсылығына, игілігіне, яғни айтқанда солардың бір батасын алады да, былай қазақша айтқанда. Солар разылық алады да. Арғанда да біз ол нәрсеге біз өзіміз мұқтаж екендігін түсінуіміз керек. Екіншіден түсінуіміз керек, бұл туыстық қарым-қатынасты үзу үлкен күнә екендігін түсінуіміз керек. Баршаларымыз білеміз, ол күнә екендігін білеміз, бірақ өкінішті көре соған мән бермейміз де. Арғанда қарайтын болсақ, бұл туыстық қарым-қатынасты үзу үлкен күнәлердің бірі болып есептеледі. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, туыстық қарым-қатынасты үзген адам жәннатқа кірмейді дейді. Ал сол жәннатқа кіруді қалайтын болсақ, жәннатқа кіруді армандайтын болсақ, туыстық қарым-қатынасты күшейтуіміз керек, нығайтуымыз керек, үзіліп жатқан жерін қосуымыз керек. Және де мына айта кететін жағдайлардың біреуі, шариғатымызда айтады, қайырымдылық жасасаң ең бірінші жақыннан баста дейді. Жақынға қайырымдылық жасау, жақыныңға садақа беру ол екі есе сауап дейді. Бірінші туыстық қарым-қатынас, екінші садақа ретінде жатады. Кейбір ағайындар айтып жатады, енді соңғы кезде ісім жүрмей жатыр, жолым болмай жүр, бизнесім жүрмей жатыр дегендей, сондықтан енді бір жолын аштыру үшін бір амалдар жүгіріп жүреді. Осы жерде жаңағы соның бір жаңағы кілті дейміз ба, бір негізгі себептерінің бірі осы туыстық қарым-қатынастың бір үзілуі немесе салқындауы емес пе мысалы? Әрине. Берекенің қашуы осы туыстық қарым-қатынасты үзу болып есептеледі. Сол берекенің келгенін қалайтын болсақ, туыстық қарым-қатынас жаңағындай бизнесіміздің алған жобамыздың алға басқанын қалайтын болсақ, сол жаңағындай арамыз ашылып кеткен туыстық қарым-қатынасты күшейтуге тырысайық. Иншалла сол уақытта Алла Тағала сол істеп жатқан ісімізге берекетін береді. Алла разы болсын енді Темірбек мырза, бүгінгі әңгімеңіз үшін сізге өзіміздің атымыздан, ұжымымыздың атынан алғысымызды айтамыз. Алла ісіңізге береке берсін. Алла разы болсын иншалла баршамызға. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін студиямызда қонақта болған исламтанушы Темірбек Бекмағанбет. Келесі жұмада жүздескенше.